Bismillah söz bastadım Allah alap armanım azat atkan tangamanat. Assalamu aleykum körermenim. Altalaştın ardaqtı arma qazaq. Paygambarga salavat selim joldap imanın tula boyga siñiretin narmısız armısızdar arda qazaq. Jaratkan Jabbar yemizdin atmen bugünkü Ramazan razılıq ay bağdarlamasın tikeli efirde bastaymız. Bugünkü tahırımızdı Ramazan duğa ayı dep atap oturmuz. Kurmetti körermen, eğer de tahırpka katıstı suraqtarınız bolsa, baylansın ömürümüz ekranda körsetilgen, aldımen studiyamızda kelgen konağımızben tanısı balayık. Kazakstan Müslümanlar Dini Baskarması, Türkistan oblısı Baydibek Audanının bas imamı Erkin Kajı Polatov. Studiyamızga ağa, hoş geldiniz. Jalpı, dayındığınız, köngül küyüngüz, kalay? Jaksı mı? Bastaymız mı? Bastaymız. Olay bolsa, joğarda aytılgan takırıpka baylanıstı, alğaşkı sizge koyatın duğamız, surağımız. Jalpı, duğanın mağızlılığı nede? Osu jayına toxtalıp ketsek. Şene osu duğanın şığu tarih menen mağızlılığını atıp ketseniz ağa. Bismillah. Jaksı. Armısız, kürmetli ağayındar. Assalamu alaikum. Құрметті телекөрермендер, мынау қасиетті Рамазан айы баршамызға құтты болсын. Амин. Және осы айда жақсы бір үлкен бір ерім үшін айтулы мерекелердің бірі Наурыз мерекесі де келіп жатыр. Оны да Алла құтты етсін. Амин. Мына қасиетті Рамазан айы жалпы біздің бабаларымыз айтқан әдемі сөз бар. Ораза намаз тоқтата дейді. Жаратушы иеміз баршамыздың жанымызды, тәнімізді тоқ етсін, ел аман, жұрт тыныш болсын. Енді осы Рамазан айында әрине Алла Тағаланың мейірімі, Алла Тағаланың рахымы, кешірім ететін айлар болып есептелген шариғат бойынша. Әрине осы айда біз көбірек дұға жасаймыз. Енді дұға деген біздің бабаларымыздың бұрыннан сонау бабалар ізімен жалғанып келе жатқан дәстүрлеріміз бірі бата деп айтамыз. Bizim babalarımızın ademi sözü var. Bataminen yer kögerer, jaŋbırminen jer kögerer dep. Yani bu duğa, bata adam üçün öte maŋızdı. Ötkeni biz ömürde adam bir-birinen qaşanda qanday bir jağday bolmasın, jaqsılıqta, qıynıqta bir-birimizge söz jerden bolsın, iş jerden bolsın demeu jasap otıramız. Al biraq kei kezde adamnıñ ömirinde kezdesetin жағдайлар болады. Бір жақсылыққа жету үшін немесе бір қиындықтан шығу үшін адамның адам жәрдем бере алмайтын, адам қолдай алмайтын мүмкін емес кейбір жағдайлар орын алады адамда. Сол кезде біз әрине бірінші кезекте әлемнің иесі болған баршамыздың жаратушы иеміз Құдайға жүгінеміз. Яғни Құдайға жүгінген нұқта батаменен, туғанменен жүгінеміз. Яғни бұл дұға дегеннің мағынасы сұрау, шалбарыну. Бата да сол. Ақ тілек, ақ ниет, тілек жасау. Яғни өзімізге, өзгеге жаңағы тілеулестігімізді жақсылық тілеу. Жақсылық тілеу бұл мұсылман баласының сифаты. Жалпыға салт-дәстүр санамызға сәйкес өте құнды дүние айттыңыз. Иә, дұға бата деп. Жалпы осы батаның шығу тарихы мен бір естігенде толығырақ айтайықшы, әдебиеттен көзім шалып қарағанда тіптен біздің бабаларымыздың даналығы сонда батаның өзі бате деп жатады, бате қылдың ба, бате жасадың ба деп. Осының өзі Фатиха деген Құрандағы ең алғашқы сүре беташар сүресінен шыққан деп жатады. Яғни бате сөзінің өзі сол Фатиха деген мағынаны береді дейді. Бұған сіз қаншалықты келісесіз? Жалпы Құранды алғаш ашатын Құранның анасы Фатиха сүресі дейміз ғой. Осы жанында тоқтап кетсеңіз. Фатиха сүресі Құранның ең бірінші сүресі, яғни беташары дейміз. Құранның ашушысы. Яғни Фатиха сүресінде өзі екі бөлікке тұрады дейді. Жаңа Фатиха сүресі мағынасы бірінші бөлігі жаратушы иемізді ұлықтау, мадақтау, пәктеумен басталады. Ал екінші бөлігі дұға менен жалғанады. Бізді тура жолдан адастырма, осы мұстақим жолдан адастырма деген сияқты біз бір намаздың ішінде күнде оқатын
Her namazımızda, namazın tıs vaxta da yani Allah'ın ұлықтаймыз, sonra biz Allah'tan olan ұлықтау arkayı қажетімізді Allah'dan сұраймыз. Yani dua жасау пендеге негізгі міндеттерінің бірі болып табылады. Жалпыға осы дұға жасаймыз, иә, Алладан сұраймыз көп деп. Осы дұғаның қабыл болуының негізгі шарттары бар ма? Қандай күйде, қандай жағдайда болу керек? Оған да бір арнайы дәрет алып, тазаланып, осы бір шарттарын айтсаңыз. Қалың көрерменге Аллаға жалбарынып, Алладан сұраушы көрерменге түсінікті болу үшін қойып жатырмын. Ya canım sayıtıkan deri talu tazlanu kabla garab oturu aynalamız taza oturu arini bul bir şartların biri. Al bırak bu cüzde mangız biretin nersi. Ben biretin. Ben biretin nersi. Bana kazır kündürükte tırşlıkte özümüzü kajetti zatlar paylanamız. Mesela bunu üstünüzde ki kibritkan adiyeme kişi oltuk kündüne baylanıstı. Basta olgan kaz Navruz ayında bayramızda adiyeme oltuk kimdir kibritimiz var. Енді мен үшін аға жыл 12 ай ұлттық жыл 12 ай Құдай қаласа жыл 12 ай мен үшін киім болсын деп тілейміз. Енді осы киімді мысал ретінде айтатын болсақ, сапалы, өте сапалы әдемі болып тұр. Енді шариғатымызда да, дәстүрімізде де отырып бата жасаған уақытта сапа маңызды. Сапа деп жатқанымыз шариғатымызда иман, ислам, ихсан деп бөлінеді. Түсіндіріледі де. Yani iman dediğimiz bu teori dediğimiz o. Al İslam pratika. Kudayga degen siyerimizde İslam ben İslam yani iman dediğimiz jağı bildik. Kudaydın bar ekendigin, bir ekendigin jağı bir sinu o endi iman degen. Yani, misal şu na şapandı ademe şapandı tikken kisi ol osu bildi. Osu bilgeni kiyin endi ol teori. Jağı iman dep atmız. İslam dediğimiz endi pratika. Şüzünde jasaymız onu. Namaz okuyoruz, orada tutamız, zekat veriyoruz. Al ihsan dediğin şey. Yende sol pratik yüzünde bunu şapandı tiketin adam bildi, yürendi. Yende onu iş yüzünde kürsetti. Kürsetti. Yende kürsetti. Bırak yende ihsan dediğimiz yende olsa şapanın sapası. Onu kiyip yürüyün gezi uzak giyiyor, toz var. Kütlüğü. Sapalı bolu da. Olsa ihsan. Yani sol sıyaklı bizden doğa jasağın vaxta deret болу керек, қылаға қарау керек, таза жүру керек, бірақ омен ғана шектеліп қалмау керек. Яғни шынайы көңілмен берілген түрде Алла Тағаланың алдында Алла Тағала мені көріп тұр, немесе Алланың алдында тұрмын деген шынайылықпен жасайтын болса, сол дұғаның құны өте жоғары болады. Кезінде пайғамбарымыздың заманында, саллаллаһу алейхи ва саллям заманында, енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалармен сауда-саттық жасады, жан-жаққа жүрді. Шықты керуен, керуенмен жүр жаңағы, түйелермен керуендеп жүр, бірақ қазір енді аялдайтын гостиница, қонақ үйлер немесе әртүрлі себептермен түнейтін мүмкіндік жақсы ғой, енді ол уақытта ондай мүмкіндіктер аз болды, бірақ барынша сол бір жақын маңдағы елге тоқтауға тырысты. Сол кезде бір елге тоқтады, кіруді сұрады, бірақ ол ел кіргізбеді ол жерді. Сөйтіп бір жолдың шетіне барып, жаңағы түнде жолға бөгет болмау үшін жолдың шетіне барып олар түнеді ертең жолға шығу үшін. Бірақ сол ауылдың рұқсат бермеген ауылдың үлкен үлкен жаңағы би дейміз ба басшысында ұлы жылан шағы болады дейді да. Ұлы жылан шағы болады, барлық сол ауылдың мамандарын шақырады, медицина сол емдік ем жасайтын, бірақ ешқайсы ем таба алмайды. Сөйтеді де әлгі үлкен бір кісілердің бірі айтады, әлгі жаңағы бізге осы елдің шетінде жатқан бір жолаушылар бар, біз оларды түнетпедік, мүмкін соларға барып айтып көрейікші, барып мүмкін солардың арасында осы жаңағы уды емдейтін бір білетін адам бар шығар деп жүрген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалардың бірін жібереді. Сонда барып бір фатиха сүресіменен жаңағы бойындағы жыланның уы жаңағы тарайды дейді, ем болады. Яғни бұл жердегі әлгі адамның шынайы олардан үміт етіп шақыруы, ниеті, ықыласы жатқан адамның да сол фатиха сүресінің кәміл сеніп ешқандай күмәнсіз бұл шипа болады деп фатиха сүресі жаңа айттық, Алланы ұлықтады, одан кейін Алладан сұрады, және де сол шипа болды. Яғни мықты сенім болу керек қой. Бәрекелді, сенімімізді сергелтіп алмайық. Құрметті көрермендер, сіздермен бірге Рамазан разылық айы бағдарламасы. Бүгінгі тақырыбымыз Рамазан айындағы жасалатын дұғалар
төңірегінде сөз қозғап жатырмыз. Егер тақырыпқа қатысты сұрақтарыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірімізге қоңырау шалып, өз ойда көкейде жүрген сұрақтарыңызға жауап алу мүмкіндігі бар. Аға, әңгімемізді ары жалғастырайық. Жалпы тамаша шартты негіздерін айттық. Осы жалпысы осының өзінде кейде дұға дейміз, иә, қазақта дұға дейді, бата деп жатырмыз. Ал енді осы жерде осы орайда бір мәселе ойыма кеп тұр. Дұға дегенге қарайсыз. Жалпы бола ма дұға жалпы енді арабтың сөзі ғой, дұға болып келгенде, иә, солай ғой. Ал жалпы енді осыны кейбір дұға істетіпті, дұғаланған, дұға жеп қойған, бас айналып қалған, сиқырланған деген, сіз осыған қаншалықты сенесіз және осындай нәрсе бар ма? Арам пиғыл жаман ниетте жасалады. Осы жерден сұрағымды сөзіңізді бөлейін. Қоңырау шалған көрерменіңіз бар екен. Тыңдап алайық. Ассалаумағалейкум. Сіз тікелей эфирдесіз. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Ассалаумағалейкум. Уалейкумассалам. Бүгін тақырыптарымызға қарай сұрайыншы дедім. Дұға еді. Дұға мен көбінесе батаның көптігімен байқаймын да, соны шатастырып ала береді. Соны бүйтіп жігіттеп айтып берсе, көп кісілерден бастаймын, дұға едім десе бата береді, бата береді десе дұға етші береді. Соны қазір көпшілігі ажырата алмайтын сияқты, мен өзім байқап жүрмін да, бір жиындарға барып қалсаң соны бір жігіттеп деп айтып берсе. Осыған, осы сұрағыңызға қарай өзіңіз жақсылап бір жақсы батаңызды беріп жіберіңізші біздің эфирімізге. Рамазан разылығы ай батам. Өткен сіздер көбіне неден елестір ғой жаңағы құрандарда нелерде. Қырықтың бірі Қыдыр, мыңның бірі Уәли дейді аға. Біздің бағдарламамызға жақсы батаңызды беріп жіберіңіз. Сұрағыңызға рахмет әрине. Батаға жоқ екен, мен соны сіздерден сұрап, сіздерден үйренсем бе деп отырмын. Рахмет, рахмет. Алла разы болсын сұрағыңызға. Қажеке, бауырымыздың сұрағы түсінікті шығар. Жақсы. Бата мен дұғаны. Әдемі, өте бір жақсы сұрақ. Енді біз бабаларымыз бұрыннан дін мен дәстүрді сабақтастырып келе жатқан халықпыз, Аллаға шүкір. Өйткені екеуін ара жігін ажырату мүмкін емес. Біте қайнасқан, қарама қайшылық жоқ. Екеуі де негізі мағыналас болып келеді негізі. Өйткені екеуі де сұрау, тілек білдіру. Енді дұға дегенде көбінесе біз шариғаттағы кейбір құлшылыққа байланысты деп те қабылдаймыз. Намаздан кейінгі дұға, біз бата деп те, ол сол екі сөзді қосамыз да негізі. Яғни синоним сөздер деп алсақ болады. Ой, ешқандай бата жаса жіберіңіз, немесе дұға жаса жіберіңіз десеңіз де негізі екеуі бір мағыналас болып келеді негізі да. Ойдағырда бір Алладан екеуі де медет, жәрдем сұрайтынымыз хақ. Яғни, иә, сізге мен бір бата жасайтын болсам да, ол батамда міндетті түрде сізге бір жақсы ниетімізді, көңілдегі сізге тілейтін тілегімді бата ретінде, немесе дұғада да, енді дұғада, дұға дегенде көбінесе біз енді шариғаттың терминдерін көбірек қосамыз да. Айырмашылық осы. Сол енді көбірек қосамыз да. Ал батада, батада біздің ертеректе біздің бабаларымыз мысалы үшін бата алып жау келген кезде батаменен шыққан. Батамен шыққан. Және де батамен шыққан кезде кәдімгі мынау қалқан дейміз ғой. Әртүрлі жаңағы келген жаңағы қылыштың найза болсын, садақтың оғы болсын, содан жаңағы қалқан болатын. Қалқан болғанда арнайы жаңағы қорған болғанда сол кейбір батырларымыз қорғансыз шыққанда неге үйінде отырған жаңағы ата анасы немесе әжесі батаменен жаңағы шығарып салған. Сол батаның құдіретіменен, батаның күшіменен. Сондықтан да дұға да, бата да, енді көбінесе бата көбінесе тілек сияқты айтылып жатады ғой. Балаға бата, келінге бата, жастарға бата, дүниеге келген балаға бата деп. Бірақ бәрібір түбінде ол біз батаны түбінде Алладан жаратушы иемізден сұраймыз. Рахмет. Жалпы осы көпшіліктің дұғасын, батасын алайық. Бұл қасиетті Рамазан айы мұқтаждардың әжетін шығарып, иә, оларға сыйлық жасап, қуантып, сол қуанышты халдегі алған тілегінің өзі үлкен дұға әрі бата ғой. Біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы биылғы жылда 30 күнге 30 игі іс бастамасымен біздің Түркістан қаласының имамдары арнайы хадиялар, сыйлықтар таратып, көпшіліктің батасын алған екен.
Осы орайда тілшіміз дайындаған бейне материалға назар аударсақ. Түркістан қаласында Рамазан айының қарсаңына 30 күнде 30 игі іс бағдарламасы өтіп жатыр. Бағдарлама аясында Түркістан қаласының қалалық мешіттерінде қайырымдылық жұмыстары жүргізілуде. Игі іс шараның тізбегі Рахман Рахим мешітінде жалғасты. Қайырымдылыққа арқау мешіт жамағаты. Ассаламу алейкум, құрметті жақсылар. Мен қасиетті Рамазан айында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы зекет және қайырымдылық бөлімі Рахман Рахим мешітінің жамағатының ұйымдастыруымен 30 мұқтаж болған отбасыларға азық түлік, ауызашар сәресіне болған заттарды ішіне қойып, балаларға тәттілер салып ішіне осындай бір қайырымдылық жұмысы атқарылып жатыр. Осы іске демеушілік болған барлық ағаларымыздан Алла Тағала разы болсын. Қасиетті Рамазан баршамызға мұбарак болсын. 30 отбасыны қамтыған Рамазан қорабы күнделікті тұрмысқа қажетті бір айлық азық түлікке толы. Орташа бағасы 20-25 мың теңге. Рамазан қорабында бір отбасыға кемінде 2 аптаға жететін азық түліктермен толтырылған. Оның ішінде 5 килограмм сарымсақ, 5 келі картоп, 10 келі ұн, 5 келі сұйық май. Сондай-ақ дәл осы Рамазан айында қажеттілігіңізге жарайтын шай, ең бастысы құрма және отбасыға арналған тәтті дәмділермен толтырылған. Көмек сұраған әрбір жанға қол ұшын созып көмек көрсету жақсылық жасау Рамазанда сауабы еселенетін көркем істерден. Мешіт жамағатының ұйымдастыруымен өтетін қайырымдылық істер алдағы уақытта да жалғаса бермек. Құрметті көрермен, әрине игі бастамаға, игі іске біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы Түркістан қаласының имамдарына алғысымыз шексіз. Әрине байдан алып, беруші жомарт байдан алып, оны мұң мұқтажға, міскінге тарату да қуаныш сыйлаған үлкен дұға, үлкен бата деп сенеміз. Сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырайық, қажеке. Жалпы осы дұға қабыл болатыны бар дейміз, қабыл болмайтыны бар дейміз. Әрине жаман ниетте арам пиғылдағы жаңа дұғалар әрине қабыл болмауын Алладан сұрайық. Бірақ осы қабыл болған дұға, жаңағы жөні түзу, шарттар орындалған, осы адам өмірінің өзгеруіне қаншалықты ықпал етеді? Осы рас па? Адам өмірін өзгертеді деген. Иә, дұға деген мұсылманның үлкен бір қорғаны, қаруы деген Алланың сүйіктелісі, пайғамбарымыз, Алланың салауаты мен сәлем болсын, хадистерінде көп айтқан. Енді дұғаның қатты тез қабыл болатын айлар бар, күндер бар, түндер бар. Соның ішінде сағаттар, секундтар, сәттер бар. Сәттер бар, иә. Әрине ол басқа уақытта қабыл емес деген нәрсе емес. Тек сол уақытта қабыл болу ықтимал күшейеді. Күшейеді. Рамазан айында басқа айлар қарағанда дұғамыздың тез қабыл болу күшейетін. Әсіресе Қадір түні. Қадір түнінде. Барша періштелер жердің бетіне түседі дейді. Бір ұстазымыздың осы өмірде қазіргі заманда бір жақсы бір кісінің өмір жайлы айтқан бір сөзі есіме түсіп отыр. Сіз еркін отырсыз ба? Еркін отырмын. Біздің бағдарлама еркін форматта өтетін бағдарлама. Сондықтан сонда сол ұстазымыз бір кісінің өмірін айтады. Ол кісі қатты бір кеселмен ауырады. Дәрігерлер оған бір айлық немесе екі айлық өмірін қалды дейді. Ол үміті кәдімгі төмендейді. Сөнеді. Сөнеді, енді былайша айтқанда. Үмітін үзді. Үмітін үзденді былайша айтқанда. Сөйтіп қаланың ішінде базарлатып, ойменен келіп жатқан кезде бір ет сатып жатқан дүкен алдына келген кезде әлгі жаңағы ет сатып жатқан дүкенші етін ішін тазалап жатыр, жаңағы безінен артық еттер тазалап былай тастап жатыр дейді да. Сөйтіп тастаған кезде әр жер қараса бір апа дейді мышықпен таласып әлгі жаңағы еттерді таласып теріп жатыр дейді. Бездерді, еттерді жаңағы сөйтіп кәдімгідей біртүрлі болып жаңағы жағдайды көріп дереу барып жаңағы апаның жанына барып сіз не істеп жатырсыз? Қатты ауыр тиеді да жаңағы апаның мышықпен таласып жаңағы адам жеуге келмейтін жаңағы еттердің несін алып жатыр дейді да. Сөйтіп ол айтады мен дейді балам мен келінім бар еді дейді. Сол балам мен келінім бір апатқа ұшырап қаза болды дейді. Енді соның артында қалған үш жетімек бар дейді. Сол жетімдерді асырау үшін мен жағдайым онша емес дейді.
соларга бир тамак болушун, кишини фарш болушун осы еттерди алып барып жаңагы жегиз жүрүм дейди. Сүйдөт да ул катты, энди ул өмүр андай болуп тур. Бәрі өмүркө дейди, кишини дүниеси бар. Мен энди сизге жардам берейин деп жаңагы касапчыга барып бир 4-5 кило ет алдырат. Сүйдөт да ар уакытта жаңагы ет берип туратын бол. Мен жаңагы каражат мен төлөп турам дейди. Сүйдөт да жаңагы ет алганы кийин энди апа үйүнө чакырат. Үйүнө чакырганы кийин жүр бирге жүр деп сүйдөт Рамазан айда Рамазан үйүнө барат, жаңа тамакты истейт, балдары көрөт. Балдары отурат, жаңа кичинтэй 3 жетим бала бар. Сүйүп тамак жоткан кезде жаңагы энди куанып отурган жүздөрү жаркын, жаксы татты, таза эт жеп жатыр да, эч кандай жаңа тастан эмес, мышык менен таласып алынган эт эмес, таза эт жеп жатып, сол куанып, кичине карын тоюп болгондон кийин жаңа апасына жаңа кичинтэй 8 жасар кыз айтат дейт да, немереси. Апа бүгүн кандай рахат болуп отурмуз. Көңүлүбүз ток, карнымыз ток, татты тагым жеп жатабыз. Осы татты тагым сыйлаган агабызга бир бизди бир кайтарайык, бир батабыз берейик, тугам жасап коёк деп жаңагы кызы кол жайып дуа жасап жаткан кезде ал кисине ыңгайсызданып четирак барып жаңагы дуа жасап деген да, сүйтүп дуа жасап жаткан кезде Алладан сурайт. Эй Алла Таалам, өмүрдө жетим болгондон артык кыйынчылык жок экен деп көзүн жас алып жылайды деген да. Жетим болуп кыйналгандан артык кыйынчылык жок экен. Биз жетимдиктин кыйынчылыгын көрүп жатабыз. Алла Таалам осы бизге жардам берген агабыздын бала чагасы жетим болмаса экен деп дуа жасат дейт жанагы. Төө шүрк. Сүйтүп элине кайтат, элине кайтканы кийин кайтадан көрүнүү керек болот. Сол көрүнүүгө барган убакта жанагы дарыгерлер таң калды дейт да. Сиз бир айлык, эки айлык өмүрүңүз калган эт. Тап таза го дейт да, денеңизде эч кандай сол алги көргөн бир аурудун бир кичинте бир зареси да жок. Кандай немени эмделдиңиз деген кезде ол тек гана сол иши сез дейт да, жанагы Рамазан айында адамдын шынайы жанагы муктаждардын шынайы дугасы менен алги адамдын канча миллиард акча жумсалып эмделүү мүмкүн эмес ауруда бир дуга менен шынайы дуа менен жазып кеткен. Алла кузурунда кабыл болду. Осы сәтте Дәуіт пайгамбардын да кыссасы эсиме түшүп отур. Бирок биздин көрерменибиз бар экен, коңгуроо чалган. Тыңдап алайык. Ассалому алейкум. Сиз тикелей эфирдесиз. Кай өңүрдөн кабарлашып турсуз ага? Ассалому алейкум. Кайырлуу күн. Сиз тикелей эфирдесиз. Ассалому алейкум. Рахматуллах ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахмат. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам. Кай өңүрдөн кабарлашып турсуз? Мен мына сурагым, мен Түркістан облусунан кабарлашып отурмун. Молдан Түркістан облусу Келеси өңүрүнөн. Келеси өңүрү. Сурагыңыз барекелди. Эстедик. Сурагыңызды коюп бериңиз ага. Бир молдан аксы менен пытыр садака канча болот, сонун сурай деген эдим. Жане да бир сурагым бар эди. Тыңдап турмуз, айта бериңиз. Анау 2-нчи класс, 3-нчи класс окуйтун балдарга ораза боло ма? Сурагыңыз түшүнүктүү ага. Албетте, студиябыздын конагы эркин отурган эркин кажы агабыз жооп береди. Биринчи сурагына жооп берсеңиз. Молда аксы менен пытыр аксы жайында сурап отур. Жалпы бир суракка байланыштуу Казакстан мусулмандары диний башкармасы, шариат жана фатва бөлүмү бекиткен, яны 2 кило унун баасы 640 теңге жан басына болуп эсептелинди. Яны бул адамдын бир жыл алдыңкы жылдан осы жылга аман эсен жеткендигине бурун бабаларыбыз айтып өткөндөй, адамдын шариатта пытыр садака болсо, биздин бабаларыбызда буну жан садакасы деген, адамдын жан садакасы деген. А молда аксы деген бул буну диний башкарма бекитпейт. Молда аксыны ар элдин үлкөн аксакалдары ставка деп түшүнүүдүн кажети жок. Дүрбелеңге салып. Бар жерде бар эмес бул. Мисалы үчүн сол имамды устап турушун имамга кичине демеуши болуп кажеттилик демеуши ретинде кээбир өңүрлөрдө осы жүйө калыпташкан. Бул халыктын өзүнүн талап тилегине байланыштуу өздөрүнүн уюгары менен бекитилген жаңагы молда акы деген эркин амал. Сондуктан ар ауыл мисалы үчүн өзүңүздүн туруп жаткан өңүрдө сол жердин аксакалдары бар. Бир ауыл менен экинчи ауыл сәйкес келмеуи мүмкүн, жогору төмөн болуу мүмкүн.
ол тек қана сол ақсақалдардың үй санына байланысты есептеп шығарылған құны есептеледі ол. Ол нақты оны діни басқарма бекітпейді. Діни басқарма екінші және үшінші сынып оқитындарға. Енді бұл енді ата-анасының рұқсатыменен ата-анасы шешетін мәселе бұл негізі. Ол шариғатта өз бекітілген әр адамның өзінің тұтатын қыз баласы 9 жастан дейді. Деген сияқты ол балағат жас 13 жастан я балық. Я енді балағат жас бұрынырақта біздің бабаларымыз айтып өткен ғой 13 жаста отау егесі деген. Бұрынғы балдар менен қазір балдарды салыстыруға келмейді. Қазір 23 дегесе де әлі отау егесінде жарамайды. Сондықтан да жаңағы мектеп бітіргеннен кейін өзі кішкене ақыл есін жан-жақты ер жетіп, бой жетіп, кәмел жасқа толғаннан кейін бір нақты оразаны не үшін тұтып отыр, қалай тұту керек, ол жаңағы ораза тұтқандан жаңағы сабағынан қалып, сабағында ұйықтап отыру деген сияқты нәрселерді жасау да мүмкін, жастықпен қызығы мүмкін. Сондықтан сол ата-анасының өзін жаңағы келісімменен, қалауменен болған дұрыс енді. Жариғатта міндеттемейді. Рахмет аға. Жалпы бізге берілген уақыт аяғына таяп қалды. Бірақ әрине өзіңізбен өте көңілді, жақсы. Еркін тақырыпта еркін қажыздай ағамызбен сұхбат құру біз үшін үлкен маңызға ие болып отыр. Енді осы бүгін дұға күні деп отырмыз. Біздің де бір бағдарламамызға жақсы ниетіңізді, дұғаңызды білдірсеңіз, жалпы көрерменге бір жақсы дұғаңызды айтсаңыз, батаңызды. Батамыз әрине, қазір нағыз бата жасалатын Рамазан айында жасап жатырмыз. Наурыз айында жарапазандар айтылып жатыр. Наурыз шаралары өтеді. Үлкен ақсақалдарымыз бата береді. Барша баталар қабыл болсын. Әсіресе ауызашар уақытсыз жақындағанда қабыл болады дейді. Ауызашар уақытында біз жай барақат отырмау керек екенбіз негізі ауызашар кезде. Жаңағы тез ауыз ашып дұрыс асығу керек. Бірақ сол сәт нағыз дұға қабыл болатын сәт екен. Өйткені біз кешке шейін қиналдық. Алланың міндетін орындадық бұйрығын. Енді Алла Тағаланың алдында еңбекті жасадық. Енді еңбектің ақысын алу үшін Алла Тағала бізден күтеді деген. Енді аға, еркін студия, еркін тақырыпта Түркістан телеарнасы басшылығына бізге де осы бағдарламамызға еркін ағамыздан бір еркін бата болсын. Жаратушы иеміздің мейірімі, рахымы баршамызға болсын. Амин. Қасиетті Рамазан айында елдің игілігіне, руханиятына қызмет жасап, біздің өңіріміздің ең үлкен телеканалымыз, Түркістан телеканалына сәттілік тілейміз. Құдай қаласа, ел алғысына бөленіп жүре берсін. Елдің ішінде, елдің аузындағы телеканал нағыз біздің бабаларымызды, руханиятымызды насихаттайтын телеканал бағдарламалары өте көп. Мінекі мына Рамазан айында осы бағдарламаға сәттілік тілейміз, телеканалға сәттілік тілейміз. Амин. Дендеріңіз сау болсын, Рамазан айы құтты болсын, келе жатқан Наурыз айымыз құтты болсын. Амин. Жаңағы сөз басында бастаған сөзіміз жанымызда, тәнімізде тоқ болсын, ел аман, жұрт тұрысты, береке күндерде жүруді нәсіп етсін. Амин. Айтқаныңыз келсін аға, еркін дұғаңызбен, күшімен менде халықпен біздің Түркістан телеарнасымен қоштасып алайын. Құрметті көрермен, біздің арнамыздан алыстамаңыз. Түркістан телеарнасы қосулы болсын. Жақсы күнде жарқыраған ай мен шапақты шуақты күнде жолыққанша күн жақсы болсын ағайын. Сау, саламатта болыңыздар.